Биыл Петропавлдағы 14 көшенің бойында орналасқан тротуар жөндеу көреді. Жаяу жүргіншілерге арналған жолдарды қалыпқа келтіруге облыстық бюджеттен 145 миллион теңге бөлініпті. Іс жаздың соңына дейін аяқталмақ. Толығырақ әріптесім баяндасын. Маусым айының ортасынан бастап Семашко көшесі бойында қызу жұмыс жүріп жатыр. Мұнда жасыл желетке иен қызметкерлер ескі жиектастарды жаңалауда, тротуарға асфальт төсеуде. Себебі бұрын бұл маңда адамдардың әрлі-берлі жүріп тұруларына арналған жөнді жол болмапты. Осы тротуар бұл жердегі қысқа болды, бірақ біз тротуарды кең салып, екі жағынан, бір жағынан паребрикпен, екінші жағынан бордюр қойдық, себебі екінші жақ бетінде бізде автомобиль жолы, және де тротуар тігінен емес, қиғашынан ағаш шөптерге қарай тротуарда су тұрмау үшін. Бұл жердегі шаруаға жергілікті Дорсетстрой серіктестігі жауапты. Мамандар асфальтты талапқа сай төсеп жатырмыз дейді. Олар жаяу жолға 12 сантиметр қиыршықта және 4 сантиметр асфальт төсепті. Мұнда тек тротуар ғана емес, Семашко көшесі де жөнделеді екен. Мердігер атқарылған іске 2 жыл көлемінде кепілдік береді. Жоспар бойынша ағымдағы жылы Петропавлда орналасқан 14 көшенің бойындағы жаяу жүргіншілерге арналған жол жөндеу көреді. Іске облыстық бюджеттен 145 миллион теңге бағытталыпты. Қазіргі таңда Партизанская Жамбыл көшесінің қиылысында және де Қайзатов көшесінде Новопавловкаға баратын жолда жаяу жүргінші жолы жасалды. Бұл бүгінгі таңда өте маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Жалпы аумағы 16,5 шаршы метр болмақ. Жұмыстардың барлығы маусым айында басталды. Тамыз айында аяқталады деп күтілуде. Сондай ақ қазір облыс орталығындағы бірнеше көше бойындағы тротуарға және Пестрая көлінің жағалауына кеспе тас төселуде. Жергілікті билік өкілдерінің сөзінше, маңызды шаруа жаздың соңында аяқталмақ. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.